Mümin bolsan evveli imanda bol. Pendegi iman özü aşağıda jol. İman özü aşağıda jol. Kazak Radyosu men Kazakstan Müslümanları Dini Baskarmasının birleşken jobası. Әуе толқынында. Ықылас хабары. Ассаламу алейкум. Улнияға қызын қияға қондырып, ұланғайыр қазақ даласын мекен еткен ардақты Алла жұрты. Армысыздар иманды ұл ибалығы сәрбелеп, татулық пен бірліктен тымақ пен берекені ту еткен қазақ халқы. Қазақ радиосының тікелей өт олқында қылас радио хабары. Микрофон алдында Ербол Айтбайұлы, ал бүгінгі біздің көтеріп отырған тақырыбымыз отбасы жауапкершілік. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы уағыз насихат бөлімінің маманы Хамзат Хажымұратұлы. Құрметті Хамзат мырза, Қазақ радиосына қош келдіңіз. Қош келдік иншалла. Бүгінгі тақырыбымыз негізінде отбасы жауапкершілік, оның ішінде, яғни отбасы бақыты, ұлт бақыты деп аталады ғой. Әлбетте. Осы өңіректе алғашқы сауалымыз, жалпы бақыт отбасы жайында отбасы құрудың қандай артықшылықтары бар? Бисмилляхиррахманиррахим. Ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймыз. Енді бүгінгі жұма күні баршамызға құтты мүбарак болсын. Ең алдымен енді бұл жұмаға ыңғайластырған бұл отырысымызды Алла Тағала берекелетсін иншалла. Енді әлбетте бұл тақырып күн тәртібіндегі тақырыптар, еш уақытта бір ескірмейтін тақырыптар. Яғни өзекті тақырып. Өзекті тақырып, сосын заманның өзгеруіне байланысты өзгеріп отыратын тақырыптар. Яғни мысалы, осыдан бір 20 жыл бұрынғы, мысалы, отбасылық кейбір құндылықтар қазіргі жағдаймен мүмкін кейбір тұстар қабыспауы да мүмкін кейбір нелері. Өйткені заман өзгеріп отыр, уақыт өзгеріп отыр, адамдар өзгеріп отыр деген секілді. Енді бірінші сауалыңыз, бұл жерден де жалпы отбасы құрудың маңыздылығы деп айтамыз ғой, ең әуелі бұл енді отбасы құру ол ұрпақты сақтаудың бір жолы негізінде. Ұрпақты сақтау. Өйткені адам өмірге келгеннен кейін ол артына ілесіп жүретін бір ұрпақты қалдыруды мақсат етіп келеді негізінде. Ол тіпті Құран Кәрімде де келеді, жалпы сендерді көбейту үшін жараттық деген. Яғни мақсаты, яғни артында бір ұл болсын, қыз болсын, бір ұрпақ қалдыру негізі. Яғни ол үйленусіз, неке қиюсыз ол бір жүзеге аспайтын нәрсе. Екінші нәрсе ол бір тектілікті сақтау. Үйлену арқылы. Үйленген кезде ол мысалы ең әуелі Раббыңыздың алдыңызда уәде беріп үйленесіз, содан кейін мемлекеттік тұрғыда сол некеңізді бекітесіз заңды тұрғыда. Яғни бұл дегеніміз не? Бізде енді жалпы қазақта да бар ғой, тектілік деген мысалы жеті атадан мысалы аталарын таныған ол мақсаты жаңағыдай мысалы егер бір неке болмаса, егер бір арасында жаңағыдай бір некелік келісім болмаса, жалпы енді кез келген сөздің өзі түп төркіні мысалы енді орысша айтады ғой, мысалы заключение брака дейді, яғни ол бір келісім секілді да негізінде. Келіскен кезде ол бір Алла құзырынан болсын, мемлекет құзырынан болсын, бір бақылаудың бар екенін бір көрсететін нәрсе, яғни адамның бойына сондай бір жауапкершілік беретін бір келісімнің түрі. Одан кейін нәрсе мынау бір үйлену, ол жалпы қоғамдық ахлақ дейді, қоғамдық мінез құлықты жөндейтін бір негізгі факторлардың бірі үйленген кезде. Яғни адам үйлену арқылы өзінің жаңа нәпсісін тия біледі. Үйленген кезде жаңағыдай үйлену пайғамбарымыздың хадистерінде келеді ғой, сендердің ең жамандарың бойдақтарың дейді. Яғни адам бойдақ болса, өзінің жаңағыдай енді адам жас болғаннан кейін өзінің бойындағы бір энергияны сыртқа шығарғысы келеді мысалы. Енді ол өзінің бір хайуани да бір қажеттіліктері бар жалпы кез келген ненің. Енді ол мәселе бұл жерде айтайын деген нәрсем, жалпы адам соны дұрыс жолда жұмсау, дұрыс жаңа таза жолда жұмсау. Сол кезде ғана ол елде болсын, қоғамда болсын бір дұрыс рухани тұрғыда жетілген бір қоғам қалыптасады негізінде. Одан кейін мынау шыны керек бұл енді үйлену ол адамға пайда жағынан келеді. Ол бір аурулардың да бір неше түрлі аты жаман аурулардың да бір бетін қайтаратын, жаңа соны алдын алатын бір негізгі факторлардың бірі. Үйленген кезде таза некеге үйленсе, жаңа оңды солды жүріс түрігі болмаса, оны адам денсаулық тұрғысында ол адам үшін пайдалы. Яғни жауапкершілікті сезінеді толықтай. Иә, әлбетте, иә. Одан кейін мынау рухани тұрғыда бір психологиялық тұрғыда бір жай табатын бір мекенді жанұя деген. Жалпы енді басында да айтып отыр, жан ұя. Жанның ұясы. Жанның ұясы. Жан бір рахат табатын жер. Ұя, бір ұя деген нәрсе не? Жанның ұясы. Керемет бір не де қарасаңыздар, бір атауының өзі бір керемет та, біз енді көп сөздің өзіне мән бермейміз ғой негізінде. Адам енді күнделікті мысалы күйбең тіршілік, енді әртүрлі негативті жағдайлар болуы мүмкін, әртүрлі енді бір жағдайлардан кейін үйге барған кезде үйіңізден қызыңыз бен ұлыңыз жүгіріп әкетайым деп жаңағы құшақтап шыққан кезде бүкіл жаңағыдай бойыңыздағы негативті, бүкіл бойыңыздағы бір ойлар бәрі бірден тарқайды да қайтадан өзіңізге бір тыныштық пайда болады. Енді ол бір үйленген адамда болатын нәрсе, ол нәрсе. Егер сіз бойдақ болсаңыз ол нәрсеге сезе алмайсыз да, ол әке ретінде. Сосын мысалы жалпы үйлену деген нәрсе ол бір екінші бір кезең ғой негізінде. Жігіттің болсын, қыздың, әйелдің болсын бір әке атанудың өзі ол бір кезең адамдар үшін. Ол кезеңге өту ол адамның жаңа басқа адам тұрғыннан басқаша даму, басқаша жауапкершіліктер. Өйткені ол сен егер бір
тіршіліктің былайша айтқанда өзіңнен кейін бір ұрпақтың дүниеге келуіне бір себепкер болатсың. Енді әуелі Алла, екінші сіз себепкер болатқаннан кейін адам ойлау керек та, мен бұл дүниеге бұл адамды әкеп жатырмын. Яғни бұл тек-тек жаңадай бір өсіріп қана қоя бермеймін, яғни мен жауапкершілікпін, яғни мен басқаша өзімді басқаша ұстауым керек. Яғни мен бір үшін, өзімнің балам үшін, өзімнің мысалы қызым үшін мысалы, мен бір үлгілі әкемін негізінде. Сол үшін жүрісімді байқайын, сәл сөзіме байқайын, қарым-қатынасыма адамдармен байқайын. Яғни адам сәл өзіне бір есеп бере бастайды, басқаша өмір сүре бастайды негізінде. Кейбір пайдалары негізінде. Жалпы жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, ислам дінінде бір мұсылманның өзіне жартаңдап отбасын құруы, сонымен қатар одан Алла разылығын көксейтін ізгі ұрпақ өрбіту өте маңызды мәселе. Әлбетте. Осы ретте отбасын құратын екі жас қандай жағдайларға мән беру керек? Түсінікті тілмен айтқан кезде, мысалы, жалпы отбасыдағы негізгі отбасының құрамы енді ер мен әйел ғой. Мысалы, енді ер азаматты бір дән деп алсақ, әйел азамат ол бір құнарлы топырақта негізінде. Қарасаңызда дән қандай мықты дән болса да, егер ол құнарлы топырақ болмаса, ол өсіп өнбейді. Сол секілді құнарлы топырақ қандай құнарлы болса да, егер ол дән оған егілмесе, одан да бір жақсы бір өсім пайда болмайды. Яғни ол бір-бірімен байланысты нәрсе, бірін бірі толықтыратын нәрсе да. Мысалы, қандай нәрсеге мән беру керек, жалпы қыз болсын, мысалы, ер азамат болсын, болашақ жарын таңдаған кезде, ол сол топырақтың болсын, сол дәннің болсын қаншалықты маңызды екенін қарау керек та. Мысалы, дән қаншалықты сапалы дән. Мысалы айтқан кезде, жай сөзбен айтқан кезде, немесе сол жер қаншалықты құнарлы жер, бұл жаңағыдай бір лай төгілген жоқ бұл жерге деген секілді, лайлам келген жоқ па деген секілді. Яғни осы екі жағынан да қарау керек дұрыс өнім болу үшін. Енді біріншіден жалпы ислам дінімізде пайғамбарымыздың хадистеріне келеді ғой, жалпы әйел адам таңдалған кезде, әйел адам болсын ер адам болсын, жалпы ол мысалы төрт нәрсеге қаралады дейді. Жаңағы байлығы бар, сол секілді тегі бар, сол секілді жаңағыдай сұлулығы бар, имандылығы бар деген секілді. Бірақ не дейді пайғамбарымыз, ең соңында мына имандылыққа мән бер дейді да, сен берекеге бөленесің дейді. Енді ол шынымен мысалы адамның байлығына қарап үйлену, немесе адамның сұлулығына қарап үйлену, ол бір қысқа қашықтыққа шабатын аттардың несі секілді негізі. Уақытша нәрсе. Уақытша нәрсе. Тіпті қазіргі заманда мысалы қазақтың кез келген сөзін жай аят хадистен бөлек, енді бұл жалпы бір рухани бір не ғой, қарасақ мысалы қазақтың да бір сөзі бар да, байлық дейді не дейді, бір жұттық дейді. Қаншама мыңдап мысалы жылқысы болған кезіндегі байларымыз бір жұттан кейін жалаңаш кедей болып кеткен байлар болған негізінде тарихта мысалы. Ал қазіргі жағдайға қарайтын болса, қазіргі енді ол мысалы мыңдаған жыл қайдамасы да, қазіргі мысалы бір кризистің өзі мысалы адамды тәубесіне келтіріп, адамды жаңағыдай айналдырып жүруі мүмкін да 90 градус. Түсіндіңіз бе? Яғни былайша айтқан кезде ол адамның тек бір байлық үшін үйленуі, ол қысқа қашықтыққа шапқан ат секілді. Яғни адамның үйленген кезде болашақ адамның қаншалықты шыдамды, қаншалықты иманды, қаншалықты ол жаңағыдай ер азамат ретінде болсын, әйел азамат ретінде болсын, өзінің тең болашақ жанұя құрған кезде қандай адам болады, яғни тіпті болашақ ұрпағыма қандай әсер береді деген секілді. Яғни алдын ала алдыңғы жағын ойлау керек та. Сол секілді сұлулық деген нәрсе, ол да бір уақытша нәрсе. Адамның жүзіндегі сұлулық, ол енді шыны керек, ол мысалы адам сұлулыққа қол жетпей жүрген кезде ол сырттай бір тамсануы мүмкін, мынау менің қалыңдығым болса екен деген секілді, мынау менің болашақ жарым болса деген секілді. Ал ол енді қолға жеткеннен кейін, жеңіс тойын тойлағаннан кейін, былайша айтқан кезде ол сұлулық күнделікті көргеннен кейін ол үйреншікті болады да, ол нәрсеге адам үйреніп қалады. Бірақ не нәрсе адамды адаммен жақындастыратын нәрсе, негізгі нәрсе адамның тәрбиесі, адамның жаңағыдай мінезі, адамның көркемділігі, адамның имандылығы, ол жанұяның ары қарай бір өсіп өніп бір гүлденуінің бірден бір жолы. Ал жаңағы сұлулыққа үйлену деген нәрсе ол эгоизм да, былайша айтқан кезде мысалы ер азамат ретінде мысалы тек сұлулық үшін үйрену, ол тек қана бір эгоизмнің бір түрі, ол жаңағыдай бір алысты болжамаудың бір түрі. Мысалы ер азамат үйленген кезде ол тек өзі үшін ғана үйленбеу керек, ол ертең мысалы кәдімгі әйеліне үйленбес бұрын мысалы кәдімгі нелерін өздерінің жағдайын айту керек та. Мысалы менің ата анам бар, қартайған ата ойлау керек, менің бұл қартайған ата анамды қалай қабылдайды екен. Енді адам қартайған кезде кейбір қыңыр мінездері пайда болуы мүмкін. Енді қартайған адам бір бала дейді ғой негізінде. Яғни сол кезде осы нәрсені көтере ала ма, соған шамасы келе ме, сол нәрсеге де қарауымыз керек. Біз тек өзіміз үшін ғана үйленбеуіміз керек, ертең анама әкеме қалай қарайды деген секілді. Бауырларым, өсіп келе жатқан бауырларым бар, оларды жетілдіруім керек, оларға өзім бір үлес қосуым керек, оларға қалай қарайды. Ой, ағайын деп келетін жаңа ағайындарымыз бар, жаңағыдай бауырым, жерлесім деп келетін, оларды жаңа құшақ жая қарсы ала ма деген секілді. Енді қарап отырсақ жігіт деген нәрсе осы жан жақты ойлау керек та, ол нәрсені үйленген нәрсе. Яғни осы нәрсеге қатты мән берілсе, енді әлбетте адам иманды болса, ол мен сұлулымын деп ол мақсаттанбайды, мен сұлулымын деп ол көкірегін көтермейді. Адам егер иманды болса, еш уақытта мен баймын деп ол байлығын айтпайды. Бұдан бөлек қазақта
тектілік деген нәрсе бар. Көріп алған сұлудан көрмей алған тек тартық дейді қазақта. Яғни ол тектілікті ол кезінде қазақ атамыз өте қатты мән берген. Біз мысалы қазақ қыздарымыз болсын, ұлдарымыз болсын, сандалып жігіт іздемеген, сандалып қыз іздемеген. Өздерінің жаңа әкелері, көкелері тек ұрпақтан алып таңдап берген де. Яғни көрген жерін алып берген дейсіз. Көрген жерін алып берген, иә. Қазіргі кезде біздер қыздарымыз жігіт іздеген, жігіттеріміз қыз іздеген заманда негізінде, өйткені ол өмірлік тәжірибе жоқ. Адамның жылтыраған түріне қарайды да, ол үйлене салу мүмкін, ол әкесі қалай, шешесі қалай. Бізде қазақта не үшін жеті атасын сұраған, ол бір жатта болу үшін емес. Ол жағында қарап, ой, мынау атасы текті екен, текті ұрпақтан екен деп, осын жаңа үйлендірген да, ол жайдың жай нәрсе емес, ол бізде қазақта басқа ұлтта жоқ нәрсе де, өзіміздің бір кодымыз да, былайша айтқан кезде, ұлттық кодымыз негізінде. Сол нәрсеге мән берілсе жалпы. Сосын мынау үйленер кезде жалпы мына қыздар болсын, жігіттер болсын, үйленбес бұрын бір жігіттің бір сұлтан секілді көрсететіндер бар. Ол мысалы үйленерге дейін, ол жаңа жоғарыда айттық қой, жаңа ол үйлен деген бір келісім да негізінде, екі жақты бір келісім. Алыс өмірлік бір келісім де негізінде. Сол үшін өзіңіздің жағдайыңызды, өзіңіздің бір кемшіліктеріңізді ашып анық айтуыңыз керек. Сол кезде ғана иншалла бір жақсы отбасы болып кетеді Құдай қаласа. Енді тағы бір сұрақ. Өкінішке орай елімізде орташа үш жұптың бірі ажырасады. Отбасылардың жарасу себебі неде? Сонымен қатар асыл дінімізде бұл мәселенің шешімін қалай тапқан? Енді жалпы енді шынымен көпшілік біледі енді қоғамдық кейбір нелер ғой, жалпы ажырасуға байланысты енді ол соған қараса статистика бөліміне барып сұраса да ол жалпы нелерін айтып береді. Бірақ енді діни тұрғыда қалай оны емделген? Енді бұл ауру ғой, қоғамның ауру тұсы. Енді негізгі түпкі себебі өйткені тәрбиенің жоқтығы да, тәрбиенің дұрыс жетілмегендігі. Адам физиологиялық тұрғыда жетілуі мүмкін, үйленетін жасқа, бірақ рухани тұрғыда адамның ой өрісі тұрғысында әлі жетілмеуі мүмкін да. Ана бізде мына өкінішке орай балалық кезең мен үлкен өмірдің кезеңінің арасында бір көпір болмай тұр қазіргі кезде. Көп жастарымыздың арасында сол көпір болмағандықтан соған түсіп кетіп жатыр да. Әлі сол үйленеді, үйленгеннен кейін үйлену өмірінің әке болу, ана болуға дайын емес. Сол кезде ажырасу мәселелері. Енді негізгі мәселе енді қарап отырсақ осы да, бірақ қарап отырсақ енді кейбір мәселелер бар. Көзге шөп салу секілді мысалы екі ерлі-зайыптылардың арасында. Сосын мысалы тіпті көзге шөп салу демекші мысалы ол бізде мындай қазір ата-аналарда қате бір түсінік бар да, жаңағы жастар бұл жас қой, қыдырып қалсын, көріп қалсын деген секілді. Үйленбес бұрын жаңағыдай адам өзінің бір ара-бройын кірлетіп алып үйленетіндер бар. Енді ол дегеніміз не? Ол болашақ жар мысалы болашақ ненің жанұяның бақытты болып кетуінің негізгі бір себептері негізі қарап отырсақ. Енді адам ер азамат ретінде өзінің жаңағы үйленгенге дейін абыройын сақтай білсе, өзінің жаңағы әртүрлі енді орысша айтқанда саблазын дейді, әртүрлі өмірдің бір қызықтары, кейбір қызықтары деп айтады. Енді олардың сөзімен айтқан кезде өмірдің кейбір сынақтарына жаңағыдай бір өзінің нәпсісіне ерік бермей өзінің ара абыройын сақтаса, енді ойлау керек те, мен өзімнің ара абыройымды қалай сақтайтын болсам, ертең маған да сондай адам кезігеді ғой деген секілді. Мысалы егер үйленген кезде егер бұрын жігіт серілік құрып лайлаған жігіт болатын болса, сол секілді қызда жаңағы босақ аттаған кезде таза аттамай әртүрлі жолдарға түсіп кеткен, жаңағы шалыс басқан не болатын болса, ондай жанұяда өте қиын да негізінде жанұяның бір бақытты болып кетуі. Жанұя қай кезде бақытты болады? Егер ол мысалы қалыңдығын білсе да, бұл қалыңдығын таза жолмен бірінші жаңағыдай ешқандай ара тапталмағанын білсе, ол кезде міне жанұяның бір жарасымдығы болады да. Одан кейін нәрсе мынау материалдық кейбір қиындықтар, өмірдегі әртүрлі жағдайлар. Енді ол шынымен қарап отырса қазіргі жағдаймен бұрынғы жағдайды салыстыруға болмайды. Бұдан да қиын жағдайлар болған. Қазір үйленген кезде көп адам мысалы жігіттің болсын, қызым болсын материалдық жағдайларына қарайды. Ол өте қате нәрсе де. Ол адамның материалдық жағдайына емес, жігіттің еңбекқорлығына қарау керек те үйленер кезде. Сол нәрсеге өте қатты мән беру керек. Ол қиындық деген нәрсе ол керісінше адамды шыңдайтын нәрсе. Яғни ол шыңдалады. Керісінше адам қуану керек. Қиындық тап болған кезде мен бұдан бір бұл бір кезең, бұдан асатын болсам, маған бір жеңілдік келеді деген нәрсе адамның ойында әркез болу керек. Бұл бір насихат секілді нәрсе. Одан кейін қазіргі жанұялардың ажырасудың бірден бір себебі азартты ойындар. Кейбір жігіттер бар мысалы, әсіресе ауылды аймақтарда мысалы еңбек етеді, қалада мысалы кәдімгі бір ай бойы еңбектен тапқан табысын алады да, жаңағы азартты жаңағыдай неше түрлі құмар ойындарын салып жібереді. Қарап отырсақ бұның емдеу жолы әлбетте ол енді тек адам жалғыз өзі ғана өмір сүрмейді ғой, өзінің жанұясын ойлау керек, өзінің бала шағасын. Ол адам тек өз жалғыз өмір сүрсе ол мейлі құрсаң құр деген секілді, сен өзің ата анаң бар деген сол нәрсені адам сәл ойлау керек те. Ол құмар ойындары ол бір құмар деп не үшін айтты, адам құмартады, бірақ одан саған ешқандай материалдық та не де ешқандай пайда жоқ саған. Яғни ол бір негізгі факторлар болып тұр. Одан кейін адам бедеулік мәселесі мысалы, бедеулік. Бірақ бедеулік дегенде ол қарап отырсақ ол тіпті пайғамбарлардың өзі сыналған бедеулікпен.
пайгамбарлардың өзі, Ибрахим пайгамбар болсын, қартайған кезде бала көрген мысалы. Енді ол дегеніміз ол бір балаға Алла Тағала біреуге бала берсе, біреуге бермейді. Енді ол бір өмірдің бір несі емес та, кей кезде осы жерде бір қателік нәрселер бар мысалы. Бедеулік деген кезде кей кезде тек қана әйелге ғана тіреп қоятын жанұялар бар. Тек әйел ғана бір бедеу болатын секілді, ер адам бір бедеу болмайды деген секілді. Тіпті ер адам кей кезде арланады ол нәрсені өзінің жаңа денсаулығын тексеруге. Міне бұл негізі қателіктердің бірі де қоғамдағы. Яғни ол ер азамат болсын, әйел азамат болсын тексерілу керек те ол нәрсеге. Ол мысалы тек әйел адам қатысты нәрсе емес қой. Енді ондай мүлдем болмай жатқан жағдайда ол бір бедеулік деген нәрсе ол бір ажырасуға апаратын себеп емес. Ол жаңағы кейбір кезде болады, ей апарып тасташы, әйел бала таппайды деген секілді. Ол Алланың бір қалауы да негізінде. Енді ол бір сынағы да. Ол сол үшін ондай кезде мүмкін бала асырап алсаңыз, мүмкін Алла Тағала сізге бір баланы асырап алып, бір жетімнің басын сипа деп тұрма деген секілді. Сол нәрсені де қарау керек те. Одан кейін нәрсе мынау екі жақты мысалы ата-анасының араласуы. Енді ол да ішке сыйған қызым сыртқа сияды деген секілді. Әлбетте ол енді қызыңызға болсын, мысалы зұлымдық жасалып жатса, оны араласу, ол жерде ешқандай оғаштық жоқ, бірақ дегеніміз адам мысалы отпен кіріп күлмен шық деген сөз бар ғой қазақта. Ол деген сөз мақсаты ол бір бүкіл нәрсеге шыдай бер деген сөз емес, бірақ бұл жердегі мақсат адам сәл шыдамды болу керек өмірдің әр түрлі қиындықтарына. Әр нәрсе болған кезде үйге қарай жүгіре бермеу керек. Тіпті кей кезде үйленгеннен кейін мысалы ата-ана ретінде қызына айту керек те, қызым сен құйыға шықтың, негізгі үйің осы, бізге үйге қарай жүгіре берме. Үйде ол жанұядағы нәрсені көрмеген нәрсені үйде көруі мүмкін, еркелікті деген секілді. Сол үшін күйеуге де бір тағалар айыпты негізінде. Сен біреудің қызын алдың ба, еркелетіп, сен де оны ары қарай еркелете білу керексің. Сен де оның орнына әке, оның орнына ана бола білу керексің. Сол анасынан үзілген бір кейбір мейірімділіктер сен бере білу керексің, орнын толтыра білу керексің. Демек зайыптылар бір-біріне киім секілді, киімін қалай ұстаса, араб ойында солай ұстау керек дейсіз ғой. Әлбетте, иә, ол Құранда да келеді ғой. Сендердің олардың киімдерің, олар сендердің киімдерің деп келеді. Енді бір-біріне бір киім. Киім деген кезде тек қана бір киім емес, сенің бір кем кетік тұстарыңда жасыратын бір нәрсе де. Мысалы, күйеудің болсын, ер азамат. Кез келген ерлі зайыпты іштегі мәселені сыртқа шығармай, өзара шешсе, оның бақыты ұзаққа барады. Енді әлбетте, қол көтеруі секілді басқа да себептер бар. Мысалы, оның тағы бір де, мысалы, ажырасудың бірден-бір несі, мысалы, ажырасқан кезде ажырасудың кері бір несі ажыраспау мәселесі бар да мысалы ажырасудан қорқу мысалы кей кезде болады кейбір дінді дұрыс қабылдамайтын дұрыс түсінбейтін кейбір азаматтар бар қыз деген оқымау керек деген секілді олай емес қыз деген қазіргі заман оқу керек тоқу керек бір кәсіпті игеру керек мысалы тіпті мысалы ер азамат ретінде сен мәңгі сен осындай жағдайда өмір сүре алмайсың қандай да жағдай болуы мүмкін денсаулыққа байланысты өмірден озып кетуі мүмкін сол кезде сен әйелің мысалы айдалада аңырап қалмас үшін сен де бір кәсіптің көзін үйрету керексің ер азамат ретінде сен де бір оқыту керексің егер оқып оқымаған болса сол үшін қыздарымызды мысалы қазіргі кезде ол тең болашақ жанұя құрған кезде мүлдем тақыр мысалы білім тұрғысынан болсын бір біліктілік тұрғысынан болсын жұрдай болмай бір нәрсені үйрену керек яғни ертең қандай да бір өмірдің бір әртүрлі жағдайларында біз орын тауып кету үшін ол да бір қазіргі кезде жанұяға қажет нәрселер енді осы ретте тағы бір мәселе қоғамда кез келген проблема яғни мәселе туындап жатса оның шешімін яғни отбасы тәрбиесінен таба аламыз ба енді отбасы тәрбие негізгенде қоғамдағы кез келген мәселенің шешімін иә әлбетте отбасы тәрбие деп жатырмыз ғой енді әуел баста негізі мынау отбасы мәселесі түпкілік деген кезде мынау баланың тәрбиесінен басталады ғой жалпы қарап отырсақ енді негізі түбі баланың тәрбиесінде жатыр баланы біз қалай тәрбиелейміз бала ер азамат ретінде ер баланы қалай тәрбиелейміз қыз ретінде қызды қалай тәрбиелейміз негізі содан жатыр яғни жанұясына дұрыс тәрбиеленген бала ертең ол болашақ жанұя құрған кезде де ол не үшін бізде қазақта 13-те отау иесі деп айтқан ол бір 13-те бар отау құрсын деген мақсатта емес 13-те отау иесі деген сөз яғни сол кезде сондай деңгейде құрметтегенде 13-ке келдің бе сен ертең болашақ отбасының иесісің деген секілді яғни үлкен отбасылық өмірге дайындау дайындай бастаған құлағына сіңіре бастаған да ол нәрсені яғни бізде мысалы 18-де мысалы 20-ға келген балалар әлі мынау бала ғой дейді да яғни бала ол не психология тұрғыдан сол нәрсеге үйренеді да мен бала кеммін дейді да жаңағы сары ауыз балапандар секілді әлі ата анасына қарап отырады ал бізде қазақта олай тәрбиелемеген қазақта 13-те отау иесі деген яғни 13-тен бастап өзіне ерік берген өзіне жаңағыдай сөз айттырған тіпті мынау төле билердің өзін қарап отырсақ төле би болсын қандай да билердің мысалы балалық шағында 15 жасында үкім айта бастаған адамдардың алдында үкімін тыңдаған яғни айтқан оны тыңдаған яғни ол бір сол кезде біздің қазақи тәрбиенің қарап отырсақ қандай деңгейде болған яғни балаға шейін мынау бала деп бетін қайтармаған болар баланы арқасынан қағып керісінше көтермелеп бір рух берген да енді ол біздің жанұяда қандай бір мәселелер имандық тәрбие жетіспейді біздің көп жанұяларда имандылық тәрбие дегеніміз ол тек бір намаз оқып үйрету немесе ораза ұстап үйрету деген сөз емес имандылық тәрбие деген имандылық тәрбие дегеніміз адамның санасына имандылықты сіңдіру жүріс тұрысында ойында мысалы не үшін мысалы бізде қазіргі кезде балаларымыз жалтақ келеді тіпті балалар емес үлкен жаңағыдай кейбір жастардың өзі қарап отырсақ бір өмірлік бір шешім қабылдар кезде жаңағыдай өз өзіне келе алмай нақты бір шешім қабылдай алмай өйткені сенімділік жоқ өзінде тіпті мысалы өз өзіне бір тұлға ретінде сенімсіздік жоқ жаңағы
ол бір басында оны бір бала ретінде қараған. Енді біріншіден имани тәрбие керек. Имани тәрбие дегеніміз адам өз-өзіне жаңағыдай Алланың құлы екенін жаратқан, ең бір көркем Алланың құлы екенін сезіне білу керек. Одан кейін нәрсе ол кез келген имандылықтың ішінде сабырлық та жатыр. Өмірдің әрбір кезеңдері, сол секілді имандылықтың ішінде әрбір жүріс-тұрысына, сөзіне, тіпті ойына шейін бір жаратушының бақылап тұрғанын сезе білу, ол да бір имандылықтың бір несі, тәрбиенің бір жолы да. Одан кейін мына көркем мінез арқылы тәрбие адамды. Біздер көбінесе мынау әке-шеше бізге айтамыз, "Ей балам, сен шылым шекпе" дейміз, немесе "Сен көршімен жақсы бол" дейміз. Өзіміз шығып шылым шегіп атады кейбір нелер. Немесе өтірік соқпа дейміз де, кейбір телефон хабарласса, әке жоқ деп айта сал деп айтып атамыз кейбір балаларымызға. Қарап отса, өзіміз іс-әрекетпен оны дәлелдей алмай жатырмыз да. Ол мысалы имандық тәрбие деген осы. Одан кейін нәрсе мынау қоғамдық тәрбие бар жалпы. Қоғамдық тәрбие бізде өте қалыс қалып барады. Таң атысы, кеш батысы жаңағы әртүрлі әлеуметтік желілерде телефон беріп қоямыз, телефон тәрбиелеп отыр да, телефон әлеуметтік желі тәрбиелеп отыр біздің баламызды. Жай бір мысал да, сіз көршіңіз егер арақ ішкен, мас күнім, көршіңіз жаман көрші болатын болса, мысалы енді әртүрлі көршілер болады ғой мысалы. Егер соған балаңыз жібермейсіз ғой мысалы. Балаңыз ойнатпайсыз. Өйткені ол жаңа жаман нәрсені үйретуі мүмкін. Қарап отсақ, әлеуметтік желіде қазір балаларымыз сайрандап, емін-еркін жүрді. Ол кез келген біреудің табалдырығын аттап, кіріп, көретінін көріп қайтып жатыр да. Ол біреу әлеуметтік желі тәрбиеленіп жатыр да. Сол үшін сол нәрсеге де қатты мән беруіміз керек жалпы енді. Одан кейін нәрсе мынау қоғамдық тәрбиенің бір несі, мынау қазір балаларымызды бір өзімізбен ертіп жүрмейміз. Мысалы, үлкен кісінің алдында жаңағындай сөзін тыңдатпаймыз. Мысалы, жұма намаздарына егер алып барса, жай мысалы айтқан кезде, келіп мысалы адамдармен амандасуды үйретсек, тіпті бір қонақ, сыйлы қонақ келсек, бір бұрышқа отырғызып қойсақ балаларымызды. Кезінде қазақ атамыз сөйткен негізінде. Тіпті жай бір үлкен аталы кісі бата бергеннен кейін дастарханның соңында, "Кәне міне, ақсақал, мен балам міне бата берсін" деген секілді, "Баламның бір батасын тыңдаңызшы" деген секілді, балаңызға жаңа бата бергізіп қойсаңыз, ол деген не? Ол кішкене кезінен бастап ол сол үлкендермен араласып, үлкенше сөйлеп, үлкен адамдар секілді пайымдай бастайды. Ол үлкен жетістік негізі адам үшін. Одан кейін сөйлеу мәдениетін үйрету. Сөйлеген кезде әлбетте өзіңіз дұрыс сөйлеу керексіз. Одан кейін сөйлеу мәдениеті. Адам сөзінің ішіне ғайбат араласпауы, өзіңіздің өсек, біреуді жамандау, өтірік айтпау, біреуді келекетпеу, тілдің былайша айтқан кезде әдептермен сөйлеу, яғни тіл тазалығын сақтау. Тіл тазалығын сақтауды үйрете білуіміз керек. Одан кейін мынау еңбекке баулу. Еңбекке баулу бізде қазір балаларымыз аяп еңбекке баулмаймыз. Өйткені бір мысал ретінде айтып өтейік. Мысалы қазіргі кезде балаларымыз әртүрлі нәрсені алып бер деп біздерге жылайды, әртүрлі нәрсені алып бер деп біздерден қолқа салады да. Мысалы өйткені ол бала әлі енді кішкентай бала болса ештеңе етпейді, сәл үлкен жаста мысалы мектеп бітіруге жақындап қалған балалардың өзі жаңағындай бір смартфон бір нәрсе алып бермесе жаңағыдай жылап ренжіп атады. Бірақ оның бірден бір жолы, сіз бір күн балаңызды өзіңізбен бірге жұмысыңызды алып барыңыз, жұмысты басынан аяғына шейін өзіңіздің не істеп жатқаныңызды көрсетіңіз да. Жай бір мысал ретінде айтып өтейік қысқаша. Енді ол бір не ретінде келіп тұрған ыңғайы келіп тұр. Қазір шабындық алып барған бізді. Біз жұмыс әкеміздің қадірін білмейтінбіз де, жаңа қалай дүниеге қалай келіп жатқан. Кәдімгі шөп шабатын жерге бір ай бойы шөп шапқанбыз әкемізбен бірге. Содан кейін мен әрбір тиынды артық жұмсар кезде әкемнің жаңағыдай сол күннің ыстық кезінде қалай еңбектенгенін есте түсірген кезде ол нәрсеге мен айтпайтын болдым да, ол нәрсеге. Сол үшін еңбекке баулу деген нәрсе осы нәрсе да. Одан кейін нәрсені балаға мындай нәрсені үйрету керек. Қыз болсын, балаға болсын, жеті өнерді аз деген секілді. Қазақта сөз бар, жігітке жеті өнерді аз деген нәрсе. Тек қана жаңа бір бағыттаған, жан жақты бағытта. Қол өнері болсын, жаңағыдай жұмыс жаңағы не болсын, сөйлеу өнері, тіл болсын. Ол нәрсе бәрін үйрете білуіміз керек. Ана сол нәрсені қалыптастыруымыз керек бойында. Одан кейін нәрсе мынау білімге деген махаббатын. Біздер көбінесе баланың біліміне емес, баланың баға алғанына, бағасына қараймыз да. Баға емес, адам білімге деген құштар болу керек. Біздер қазір неше түрлі балаларымызды кружоктарға, неше түрлі үйірмелерге қатыстырып қойғанбыз. А бірақ ол нәрсені не үшін оқып жатқанын білмейді. Кәдімгі қараңғы бөлмеге баламызды итеріп жіберген секілді. Яғни мақсат жоқ. Мақсат жоқ. Сіз бірінші мақсатын үйретіңіз. Балам сол шешендік өнер несіне беріп жатырмын. Негізі адамдардың алдында ертең сенен бір сондай мықты тұлға көріп тұрмын сенен. Адамдардың арасында бір жақсы сен сөзінің тыңдау үшін осы нәрсені үйрену керексің деген секілді. Сол кезде бір ана қараңғы бөлменің ішіне қолына бір шамшырақ алып кірген секілді болады. Өзіне керек нәрсесін алып шығады. Махаббат үйрете білуіміз керек та балаларға, ілімге деген махаббатты. Ал оны былай информацияны кіргізе берген ол береке болмайды ол нәрсе. Немесе бір бағаны сұрай берген ол берекесі болмайды. Кішкентай кезден бастап жауапкершілік ер балаға, қыз балаға. Сол секілді қыздың тәрбиесі бөлек, ер баланың тәрбиесі бөлек. Ер бала кезінде сәл қиындық көріп өскен, аспа жаңағыдай мындай сөз бар ғой, аясаң балаң дейді, аяма дейді. Бұл ер балаға айтылған нәрсе де. Баланы аясаң аяма дейді. Қыз керінше, қыз сәл мейірімділікті көбірек бұл жерде. Мысалы балаңызға 500 теңге берсеңіз, қызыңызға мысалы 1000 теңге беруіңіз керек. Жай былай айтқан кезде, өйткені қызыңыз тарлық көрмеу керек. Балаңызға бір жеңілдік жасасаңыз, ол шалқып жаңа басқа дұрыс емес жолға жұмсап жүруі мүмкін да. Сол нәрселерге өте қатты мұқият болу керек. Қарап отырсаң, негізі тәрбиеде жатыр ғой. Бүкіл бала тәрбиесі болсын, жалпы ұлттық біздің өзіміздің кодымызды сақтап қалудың бірден бір несі. Бағдарламамызға бір минуттай уақыт қалды. Осы ретте қысқада нұсқа сұрақ, отбасының тұғыры биік, іргесі мығым болу үшін қандай дұғаларды оқып жүру керек?
Әлбетте енді бұл жерде дұғалар өте көп. Бірден бір несі, бұл жерде енді Құранда дұға бар да. Я Раббым дейді. Бұл Ибрахим сүресі 40-шы аяты. Мені және ұрпақтарымды намаз оқитын ете көр. Намаз оқитын деген бұл жерде дұрыс жолда, дұрыс иманда ете көр дейді. Раббымыз тілегімізді қабыл ете көр дейді. Басқа бір нәрсе айтады. Маған өз құзыретіңнен дейді, бір жақсы перзент бөле көр деп пайғамбарлар дұға жасағанда, әлбетте дұғада жүру керек. Құрметті Хамзат мырза, Қара Шаңырақ Қазақ радиосына келіп сұхбат бергеніңізге рахмет. Отбасыңыз амандық, деніңізге саулық, жұмысыңызға, кәсібіңізге береке тілейміз. Әмин. Міне, құрметті радио тыңдаушы қауым, осымен бізге берілген уақыт аяқталып қалды. Бағдарламамызға қатысып, сұрақтарымызға жауап берген Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы уағыз насихат бөлімінің маманы Хамзат Хажымұратұлы. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын.